Оңтүстік Қазақстан облысындағы Қазығұрт ауданы енді тек өз аумағын емес, көрші аудандарды да газобетон блоктарымен қамтамасыз ете алатын болады. Жаңадан ашылған кәсіпорын жылына 12 мың шаршы метр газобетон блоктарын шығаруға қауқарлы. Ол индустриялық-инновациялық даму бағдарламасының аясында аудандағы индустриалды аймақта ашылған. 120 миллион теңге жұмсалып салынған кәсіпорынның өңірдегі құрылыс саласы үшін маңызы үлкен. Өйткені жаңадан тұрғызылып жатқан тұрғын үйлердің дені осы газобетон блоктарын пайдаланды. Кәсіпорында 12 адам тұрақты жұмыс тапты. Шығарып жатқан өнімдері нарықтағыдан арзан. Газоблокқа қажетті шикізаттың бәрі болса, оңтүстік өңірде бар. Құм, семент және алюминий пудра. Оның бәрі болса, төңіректен табылады.